Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Айдар Дәуренұлы. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларымен таныс болыңыздар. Облысымызда жедел әрекет ету орталығы ашылды. Мұнда төтенше жағдай және карантин кезіндегі аймақтағы жағдай туралы барлық ақпарат келіп түседі. Өңірімізде бүгінге дейін карантин режимін бұзған 200-ден астам факт анықталған. Оның 151-і әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 66-сы қамауға алынды. Октябрь ауданына толығымен дезинфекциялық шараларды 52-де 859 әскери бөлімінің қызметкерлері жүргізіп жатыр. Арнайы жұмыстарға қанша сарбаз жұмылдырылды. Облысымызда жедел әрекет ету орталығы ашылды. Мұнда төтенше жағдай және карантин кезіндегі аймақтағы жағдай туралы барлық ақпарат келіп түседі. Сондай-ақ жаңа құрылым өңірлік жедел штабтың негізгі шешім қабылдау орталығы болады. Жедел әрекет ету орталығы тәулік бойы жұмыс істейді. Оған облыста болып жатқан барлық ақпарат келіп түседі. Бұл одан әрі ұсыныстарды талдау және әзірлеу үшін маңызды болмақ. Орталықтың жұмысы бірқатар бағыт бойынша құрылған. Атап айтқанда санитарлық, эпидемиологиялық қауіпсіздік және дезинфекция, азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету, сондай-ақ блок бекеттерінің жұмысын үйлестіру. Орталықтың жедел қолдау жүйесі сенім 109 қызметінен хабарласуға болады. Сондай-ақ облыста төтенше жағдайға байланысты коммуналдық қызметтер төлеуге мүмкіндік жоқ тұрғындарға төлем кейінге қалдырылады. Қарызы бар тұтынушылар коммуналдық игіліктерден ажыратылмайды. Сондай-ақ айыппұлдар мен өсімпұлдар есептелмейді. Тұтынушыларға өте мерзімін ұзарту туралы шешім қабылданды. Өтіп кеткен кезең үшін төтенше жағдай режимі аяқталғаннан кейін бірден емес 3 ай ішінде төлем жасау керек болады. Мүмкіндігі бар адамдарға телефон арқылы ыстық және суық су көрсеткіштерін беру керек. Барлық қажетті нөмірлер сайтта көрсетілген. Ал мамандар жұмыс істеп жүрген және коммуналдық қызметтер төлеу мүмкіндігі бар тұтынушыларға төлемдерді банктердің мобильді қосымшасы көмегімен жасауға кеңес береді. Сондай-ақ өңірде коммуналдық кәсіпорындар карантинге байланысты азаматтарды қабылдауды тоқтатты. Карантин енгізілгеннен кейін қала тұрғындарының өмірі қаншалықты өзгерді және сақтық шараларын қолданып жүр ме, өздеріне сұрап білген едік. Мен маскамен және антисептиктермен қолданам және де бос уақытта далаға шықпауға тырысам, жұмыс уақытында анығында далаға шығуға тиіспіз. Жұмыстан қалмауымыз керек, сондықтан ал шама келгенше үйде отыруға тырысамыз. Витамин ішеміз, маска киеміз, антисептикпені қолданамыз, сол сақтанып жүр. Жаңабек Нар, Айжарқын Сейсен, Данил Тарасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өңірімізде бүгінге дейін карантин режимін бұзған жайында 200-ден астам әкімшілік хаттама толтырылған. Оның 151-і әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 66-сы қамауға алынды. Тағы 82-сі айыппұл арқалады. Сондай қалалық тәртіп сақшылары төтенше жағдай кезіндегі талаптарды сақтау бойынша түнгі рейд жүргізді. Осылайша мобильдік топтар карантин режимінің орындалуын қадағалауда. Полиция қызметкерлері кешкі уақытта серуенге шыққандарға карантин талаптарын тағы бір мәрте түсіндіруде. Сондай-ақ сақтық шараны ескере отыра медициналық маска таратылды. Карантин кезінде шектеулер сақтаңыздар. Қажет болған жағдайда ғана далаға шығыңыз. Кәмелетке толмағандар ересектерсіз жүруге тыйым салынады. 65 жастан асқан адамдарға үйде қалуға кеңес беріледі. Қазір талаптарды түсіндіріп ескерту жасаймыз. Ереже бұзушылар әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Полиция департамент мәліметі бойынша 3 сәуірге дейін тәртіп бұзған үшін 233 әкімшілік хаттама толтырылды. Сот шешімімен 151 адам айыппұл, қамауға алу және ескерту түрінде жауапкершілікке тартылды. 82 материал қарастырылды. Октябрь ауданына толығымен дезинфекциялық шараларды 52-де 859 әскери бөлімінің сарбаздары жүргізіп жатыр. Бүгінде бұл жұмыстарға 70 сарбаз бен 6 техника жұмылдырылған.
Октябрь ауданындағы дезинфекциялық шараларды 70 сарбаз 2 топқа бөлініп атқарады. Бүгінгі таңға дейін әскерилер 6 бірдей ықшам ауданға санитарлық жұмыстар жүргізген. Ал әзірге 10-ға тарта ықшам ауданға дезинфекция жасалмаған. Айта кету керек, сарбаздар арнайы қоспаны Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен алады. Начинаем с 30 марта. 52-де 859 әскери бөлімінің қызметкерлері бұл жұмыстарды 30-шы наурыздан қолға алған болатын. Бізге берілген тапсырма бойынша Октябрь ауданында толығымен дезинфекция жүргізу. Сондықтан біз барлық саябақ, балалар алаңын, ауылларды арнайы қоспамен өңдеп жатырмыз. Бұл шаралардың барлығы бұқара халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған. Аталған жұмыстарға 70 сарбаз жұмылдырылды. Әскерилер Майғыдықпен қатар Пришахтинск елді мекеніне де дезинфекциялық шараларды жүргізіп жатыр. Бұл жұмыстардың барлығы тек қана адамдардың денсаулығы мен өмірін қорғауға бағытталған. Тұрғындардан бұл жұмыстарға түсіністікпен қарап, мүмкіндігінше көшеге шықпау сұралады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда әскери міндетті азаматтар елді мекендерді патрульдеу және тасқынмен күресу үшін көмекке шақырылады. Бұл туралы бас штаб бастығының орынбасары Руслан Шпекбаев мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, сәуірдің 2-сі күні мемлекет басшысы әскери міндеттілерді арнайы жиындарға шақыру туралы жарлыққа қол қойды. Әскери міндеттілер әскери бөлімдері жоқ аймақтарға жіберіледі. Ол үшін аталған азаматтардың ең алдымен медициналық дайындығы бар және денсаулығы қалыпты болуы тиіс. Бұл ережелер президенттің тапсырмасына орай атқарылады. Шақырылған қазақстандықтар блокпостарда қызмет атқару, елді мекендерді патрульдеу және санитарлық өңдеу істеріне жұмылдырылады. Ал кейбір өңірлерде көктемгі су тасқын жоюға жәрдемдеседі. Әскерилердің пікірінше, мұндай тәжірибе елдің барлық өңірлерінде жүзеге асырылмайды. Әскери қызметке тартылған азаматтардың жұмыс істейтіндерінің жалақысы сақталады. Ал жұмыссыздарға ең төменгі жалақы төленеді. Бірінші кезекте нақты аймаққа қажетті мамандарға назар аударылады. Казармалық жағдай қарастырылмаған. Шақырылған азаматтар таңертең жиындарға барып, түнде үйге оралады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында баптист қауымының дін қызметкерлері қамауға алынып, айыппұл арқалады. Бұл туралы дін істер жөніндегі басқарма хабарлады. Христиан дінінің өкілдері төтенше жағдай режиміне қарамастан шіркеуде жаппай құлшылық жасаған. Бүгінгі күні Жезқазған қаласында орналасқан діни қауымдастықтың басшысы 3 тәулікке қамауға алынды. Мұнымен қоса дәл осындай жағдай Сәтбаев қаласында да болған. Аталған діни бірлестіктің қызметшісі және Вифил Евангелиялық Баптистер шіркеуінің басшысы жауапқа тартылды. Сондай-ақ Теміртау қаласындағы Баптистер дұға үйінің басшысына 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде әкімшілік айыппұл салынды. Карантин кезінде қазақстандықтар бір-бірін түрлі концерттермен қуантады. Нұрсұлтан мен Алматыда мемлекеттік әнұранды ойнауға арналған флешмоб танымал болды. Бүгін әлеуметтік желіде трубада әнұран ойнайтын музыканттың видеосы тарала бастады. Өкінішке орай, дәл қай жерде болғандығы туралы ештеңе айтылмаған. Бірақ мұндай әсерлі көрініс тұрғындарды бейжай қалдырмағаны сөзсіз. Ақпараттар легі осындай, мен өздеріңізден қоштасамын, амандықта жүздескенше.